Әлікін, енді мынау қазір Тоқаев біздің енді сайланды, халықта енді көпсі не берді ғой, дауыс берді ғой. Енді бұл Құдайдың жобасы дейді, енді арғарай Алла Тағаладан қандай бір не болады екен, қандай бір үміт күтуге болады деймін соны. Дұрыс, армысыздар. Бұған енді бізге Тоқаевтың мына кезінде Назарбаев билікті өткізді деді ғой. Айналып келгенде Назарбаевтың да енді бір қанша жыл басқарды, ол бекерден бекер істемейін істемейді ғой оның. Ол оның бір халыққа жауыздық деген осындай осылардың бәрі бекер сөзді. Ол істесе өз басындағы нәпсімен туған туысқандарын алды, әйтеуір қателіктері бар. Енді Тоқаевты сол кездің өзінде де Айболатқа қайта қайта ескертті ғой, Айболат біз көшеге шығамыз, анау да осындай әңгімелер айтқан кезде Тоқаев деген ол менің өзім қойған адам, онан басқа сендерге қазір ешқандай елбасы, онда билік басы болмайды деп, сол ыңғайлы деп. Сонда бұның ар жағында не тұр, біз қазір енді шындап осындай бір айналып келгенде қазақ халқы қазір қара нәсілдік деңгейге түсіп кеткен. Мына мейлі саясатшысың болсын, мейлі көзі көз халық досы, біз басқарамыз, халық досы жақсартамыз деген, оның бәрінде де қара нәсілдік тұр. Қара нәсілдік дегенде ол мына отын жағалмау да. Барлық дүние мынау қандай нәрсе болсын қарадан басталады да. Қарадан басталады, сен күнәден жарасың деп. Бірақ әркімнің өз деңгейі бар. Мейлі мынау қара нәсілдік арабтар үшін, қытайлар үшін, олар өздерін қалыпты. Себебі олардың соған байланысты ділдік ерекшелігі бар. Әйелдерінде тұрған қуат бар. Соған байланысты Қытайдың тілі бөлек, арабтың тілі бөлек. Алла Тағала сол қара нәсілдіктің ішінен осындай мына ақылдың алтауын меңгеру үшін, саналыққа жету үшін сондай бір әулетке жетсін, сол қара нәсілдіктің олардың тілін әйелдерінде сондай қойған. Ол Құранның қуатында тұр. Себебі олар Құран түскен сол әріппен сөйлейді де, сол үнмен сөйлейді. Кез келген күнделікті сондықтан олардағы мына қарама қайшылық біздердегі көп мысалы мына тазара алмайтын көп жанбайтын нәрсе олар сол тілі арқылы оңай тазарады. Қытайда қарасаң онда 56 ма өздерінің таңбасы бар, Қытайдың өзінің түні үні бөлек қой. Олар солай жүріп, олар сол жаңа бақа шаян жеп жүріп ап, олар сонда ақылдылық болды өз деңгейінде. Бірақ ол өздерін Қытайдың өзінің салтын деңгейінде ұстау керек. Қазір Қытайдың өзі сол ақыл өспей қалды. Себебі олар бұрынғы Конфуцийден айырып қалды, бұрынғы осындай өзінің даналықтан айырып қалды. Сонымен тек қана олар мына әбілестің ұрпағына айналып алды да, шайтан жамағаты болды. Мейірімсіздік, қатыгездік, бұрында Қытайда ондай болмаған ғой. Қанша дегенмен мында Қытайда өздерінің әдеті болды, оның салты болды өздерін, өздерінің бір құндылықтары болды, осы жоғалтып алды. Яғни әлемді осылай әбілес теңеп жатыр. Сол сияқты арабтарда да болды, сол сияқты қазір мысалы орыстардың да өзі біз көк нәсіл дейміз ғой. Ол көк нәсіл ол қазір орыстар емес. Ол бұрынғы мына Лермонтов, Толстой, солар өздері Пушкиннің бе өлеңінде синий мундирі деген бар ғой. Біз көкшекпен, мына Есенинде тұр, біз көкшекпен дейміз дейді. Олар онсызда болып тұр ғой. Енді қазақтың негізі біз енді сол жоғарғы біз көкті, көктің негізі бізде тұр көк бөрілік. Біз негізі көк нәсілді халықпыз қазақ деген. Көк тәңірге табынған біз көкпін. Бірақ бізде енді біздің ең жоғарғы дәреже біздің сол мына құдайлық дәрежеңіз кезде ол ақ нәсілді қазақта тұр, номадтық. Сосын номадтылық біздермен құсас еврейлерде бар. Номад. Онда Құранда тұр. Олардың ішінде әділдікпен атқаратын бір топ болады деген. Сол еврейлердің ішінде бар. Сондықтан мына еврейлер үнемі сынақ түсетінде сол. Ол сол номадтық бұрынғы мынау арабтардың сол сахабаларда, оларда болған номадтар. Номадтық сахабалар деген сол номадтар ғой айналып келгенде. Енді қазіргі жағдайда бізде біз осындай біз өзіміздің деңгейіміз ең болса көк нәсілдік деңгейінде толық ұстай алмағаннан кейін біз бәрі мына әлемнің несіне жалғандықта біз бәрі қара нәсілдік. Сосын қара нәсілдік деңгейде біздің ойлау қабілетіміздің біздің бәрі ол ойлау қабілетіміз біздер көк пен ақтан келетін болғаннан кейін қарадан біз ойлау қабілет бізге онан келмейді. Біздің тіліміз оған әлсіз, біздің жалаңаштығымыз. Сондықтан біз қазір Қытайдан да төменбіз, біз орыстан да төменбіз, арабтан да төменбіз, біз бәрінен де төменбіз. Бізді бірақ нәрсе қана сақтап тұр, ол біздің ата бабаларымыз, әруақтарымыз сол жоғары дәреже болды, сол ғана сақтап тұр. Болмаса біз
Joylatın kalıp biz soğan kelgemizde, sebep biz bərin joğaltmamız. Özümüzdün, tilimizdün önümüz yok, kuatımız yok. Kadir soğan osunday, erkeklerden belsizdiki, əylde osunday, azırasudun özü, sosun, özüne kol sağlığının özü, əlemde, buna rasyeminin iki birinci orunda tırganın özü, buna özüne kol sağlığın, ostan payda olup tırda. Yendi, ol de, buna bizden oylanın kabiliyetimiz en joğarından oy degen, ol Allah'ın özünce bir berip koyan kudret koy, jaratıp koyan. Biz sol kazakka kerekti, misalı kazakka jılkı jemese, kazak özün tamağı demese, bol onan sayın azatta, biz kanca degenmen de, kazakkan tən özümüz tamağımız, jemzürmiz aytıyor. Al eger de biz barangay sol ana, orıstardın pizzasmen, nemese mınan denin, bakashayadmen, alışındarın pizzasmen, nerenin jan orıstın borşmenin, buna Kıtaylardın bakashayan menen, Araplardın ana jabayı çiğitin onda inesek, Türklerden biz bana jemşilerine karay çıkıp etsek, biz bari onunla ömür salmayımız, ömürge orpaq keltir almayımız da. Biz kadirge orpaq keltirge ömürge aytur kalıp sanımız taktap durgan, aytur özümüzün tamamımızı, koyumuzu, jalkımızı, aytur kalay da jebatırmız. Özümüzge tən tamak yerimizden ömürgen jebatırmız. Yendi bırak onun özü ülüs salmağı tam tömendik bitti. Sonunda bizlerde kadir olsa buna belsizlik de, olsun da kuatın bayağı tümün de badır. Bunun bayağı birinden birin ajatıp olmayıp, tek sen ana namaz oksan boldı, sen yerin olsun bir ahmaqtık. Yendi, bunun bayağı kadirge bizden, olsun bizden özümüzden, aklımızdan, tört aklımızdan tüel bulmağı, nam biz olsun da janağı bir-birimizi tüsünbeytin jadayla jettik. Onun endi Kur'an'da aşıktan aşık eskertken, 10 süre 16-cı ayatta ey Muhammed onlara ait sen ömür boyu men senlerin işlerinde boldun sonda da tüsünbeysiñer mi dep. Sonda Muhammed paygambarımız bastan sol biyimdelip kelgende sol birinen biri osı kelgen nesil qoy ılgı. Ona kezinde paygambarlardı öltirgen, süyitip keletti da qozun arap bolıp jinaldı. Arap degennin özinde qanında evrey de bar. Araptın qanında hristiyan da bar. Arap'tan kanında mozmuna Kazak'tan da kanı var. Arap'tan kanında arlar. Ardın ar deyip duru koy. Bizden olsa İbrahim paygambarımız. Son yendi İsmail degen Arap'tan durma yok mu paygambar bol. Sol olsun da Arap'tan kanın bununla ana Salih paygambarın genelde sol nesilder de var. Köşmen, bedevindir. Köşmen. Osların bayağı Arap degen öz sondayların bayağı jinalgan nesil boğandan geyin. Sonu yendi dilim kötürüp sol Allah'ın gelişin kelgenin özünde de Muhammed paygambarın arap tilinde tüsürgenin özünde men bar sol namat bolup soların arasında. Sonundan aytkan sendердин işlerinde men ömür boyu boldum degen. Yağni olardın tüsünü kabiliyeti Muhammed bolup bayağıdan solay kalıptaşkan. Yağni olardın paygambarlığı Muhammed. Bırak Kazak'tın paygambarı Muhammed emes. Her elge degen men özüm paygambarlardan jiberim degen de. Bizim paygambarımızın adı Kazak. Bizim sobra Allah'ın elçiliğine biz jalganımız gerek sol Kazak arkılı. Biz Arap tilmen jalgan demeken. Bırak biz onu sol tazartuvçu qosılıqtın negizine ubalamızda Arap'ın. Onda da belgili bir ayatlar sanmen gana. Kalgan vaqtlarda biz Kazak bolumuz gerek. Kazak paygambarga jalganımız gerek. Yendi Kazak paygambarımızga jalganı üçin sol Kazakka bükül Deyinge mına bizim uruğumuz var bir-birimizge. Biz uruladı bir-birimizge. Belgi de anlatman bratan bolasımız go. Uruğun arasında birlik gerek. Onun arından geyin tektin arasında birlik gerek. Ana koja bölük, jana basqa araptan, osların bəri ötürk nərse. Eblis'tin orkın yazısında. Töre bölük degen, onun bəri kazakça söyleyip, kazaksın tanbası tırgı. Bəri sol tanbanın içine girip. Sol tanbaları biz mengerimizdir. Bəri hep tanbaya gelip tırılıp. Sonda bizim Oğumuz Kazak. Kazir endi karasan köbüsü müna orşa söyleyip, sosun özümüzün Kazak'ın dastörünü ustanmağından geyin, bizde oy jok. Kazak'ta oy jok alıp getti. Endi onun oy jok alıp sebebinin tağı bir sebebi, kanşa zil bir orşıtlarımın biz birge osunday yetene öm sürgenden geyin, barlıq sol zağındı da oylau kabiliyetinde orşıdan aldık. Bırak sol orşıdan algan son oylarımız Sol orıstardın özün tozdırıp atkan biz şanası yok, biz el son ünlüğümüz sürbatırmız da. Orıstardın özü soğusup atır oy. Oy joğalgandan kiyin soğusup atır olar. Olar oyun joğaltmalıdı. Oy joğalt degen söz,
Ол қалмы, ол ділмен байланысты. Ойлауын қабілеті жоқ. Ділмі, ділі жоқ, яғни ділі орыстың азғаннан кейін қазір орыстың туы тоқтады. Осындай жағдайдан кейін біз қазір бір-бірімізді түсінбейміз. Сосын енді сол қара нәсілдік деңгейде ғана дүниеменен біз түсінсем. Сондықтан қазіргі сол енді қазаққа тән ойшылдықты, ой қуатын Алла Тағала мен жаңағы сөзді сөз бағу үшін келдім деп айтамыз айттым ғой. Абай қазақтың ойы. Міне Абай тұр. Қазақтың ойы енді қазақтың енді ақыл ойы Абай болып тұр да. Енді оның ішкі сыры бар ғой. Жан ғылымы. Ол шәкәрім болып тұр. Міне барлығы тұр өзі. Бізде тұр. Сосын оны толықтырып тұр, мәшкүр жүріп тұр ғой. Ана құттымылықтан бастап бәрі біздің осы біздің қазақтың ойлану қабілетіміз. Міне қазақтың ойы деген. Яғни қазақ пайғамбарлығымыз сол ішінде тұр. Мен қазақтың десе, ол бірінші сол Абайдың шәкәрімін мәшкүрісі бар, құтты білігі бар, ар жағында осы пірбегі барлығын ол түсіне білу керек. Яғни оның жүрегі соған бейім болу керек. Қазір енді соны алып та әбілс келіп те мынау масқап баста дұрыс болды, тазалық әйтеуір бізге есім жинауға. Бірақ сонымен бірге ата жол қоса келді ғой. Кейіннен оянды ғой. Ол енді барлық сөзбен айналып келгенде, жаңа батаменен жерге көрер, жаңғырмен жерге көрер деп батадан басталды ғой ата жол деген. Ата жол деген сөз ғой, ата деген сөздің атасы. Сөздің атасы сол оқылды, қалып оянды, бірі ақыры сөйтіп сөйтіп келді де, мына сол араға әбілестің ұрпақтары кірді, ақыры соны жоғалтты, әлі кезген соны соғып келді. Кешегенде сол мына келген ана милициялар полициядан келіп, экстремизм дейді, анау деп келіп. Бірақ солардың өздері не істеп жүргенін білмейді де. Бізге келіп қарап тұр. Оны танып тұр шында. Ішкі дүниесі танып тұр да. Шында мынау қазақ қой дейді. Өздері айтып тұр. Қалай сендер сектант дейді де мінекей. Бірақ сонда көрің бе ана секта деген сөзге сиқырлап қойғанда, сөзге байланып қойғанда, енді ол не? Бізде ой жоқ болғаннан кейін қазір мен кеше тағы да айтып кеттім ғой. Прокурор деген сөздің ой жоқ. Ол аты бар, орыстан көшіріп алдық, прокурор дейді де, осын айтады, оны дейді, ол айыптаушы дейді, қазақша айтқан кезде, сосын айтады, тағы өздерінше айтқан, ол енді советтен кеңесші дейді де. Енді айыптаушы болса, ол қалай кеңесші болады? Міне қарасай, бір адамда екі қарама қайшылық тұр да, я ол кеңесші болу керек, я айыптаушы болу керек. Сондықтан бұл жерде прокуратураның өзі екіге бөлу керек. Міне осының өзі ме, ана айыптауы бөлек. Кеңесі бөлік болу керек та, бұрынғы ана кеңес үкіметінде болды ғой, біз кеңес үкіметінде парторг болады, бастық болады. Сонда анау парторг кеңесші қанша дегенмен ана саясаттан оны сондықтан қазір не болды? Бізде осындай жүйе болу керек. Біздің қазақ екенімізді, біздің қазақ өзіміздің айналып келгенде ата баба дәстүрімізбен байланысы жеті жарым бұрын сондай болған ғой. Соны қадағалайтын билер болу керек та. Мейлі сол. Сонда прокурорлардың өзінде өз би болу керек. Яғни кеңесші болу керек. Ол кеңесші заңның аясында емес. Ол адамдықтың кеңесші болу керек та. Әрбір заңды ол қадағалап отыру керек. Сонда анау айыптауға алған кезде айыптаушымен бірге ол кеңесшімен екі түрлі адамға нетуі керек. Ол бір ұрлық болғанмен де оның ішінде енді ол қоғамға қаншалықты зиянды, ол қаншалықты атап осындық туралы ол бөлек болу керек та. Сондықтан кейбіреулері бар, мысалы ақталып жіберіп жатыр да, бірақ ол қоғамға қауіпті. Ол заң тұрғысында ол жеңіл болғанмен де, ал істеген ісі заң тұрғысында қауіпті. Сонда осында онда біздің жалпы заңымыз жүйесі дұрыс емес мінекей. Сосын сот та сол сияқты мінекей. Енді алып енді егер де ол ана конституциялық сот дейді, ол барып сонда ол неден алады болды? Айналып келгенде ана бір-біріне бастық бір болатын болса, өзі ол кезде ол қоғам бәрі құлдырайды. Бұл жерде Құдайдың заңына бағынатын қоғам болу керек та. Құдайдың, яғни бұл жерде не болу керек енді? Қазір осы тұрған бір-бірімізбен қырылысып жатырмыз, тоқай болу керек па, болмайды ма, қаншама айтып жатыр. Ана ақындардың өзі енді өтетін болды, құртатын болды, Тасмағамбет қойды ол бұрын істеген, бүйткен дейді та. Не деген сонда осы құдайсыздық та осы. Адам дейді сонда дейді, бұрын қылмыс істесе ол болды дейді. Енді ол сол қылмыскер болып саналу керек дейді да. Сонда Құдайды мазақ қылып тұр ғой. Мұса пайғамбар адам өлтірген ғой. Мұса пайғамбар адам өлтірген, Құранда тұр ғой.
Adam öldürgen, bırak ol paygamber Allah Tağala attap geldi koy. Son kürsetip koygan koy bilek. Adam öldürgende paygamber kıldım sendergen dep. Sonda Kuday neni kalasa onu buzukşu jok dep tur koy. Kalap tur koy. Осындай жағдай мінекі қазір енді айтады ана өйті тоқайып бұрын бұрын кім қателеспеді соның бәрін қатесін ішіне осылардың өзі өздеріне ор қазып отыр да бір жерде құдайшылдық жоғалып кеткеннен соңдан кешегі осы болып жатқан жағдайдың бәрі айналып келгенде құдайшылдықтың қазақтан жоғалу қазақтың негізгі қазақтың сипасы құдайсыз қорайсынбайды дейді міне құдайсыз қорайсынбайды деп ойлана білген адам O kazak, meyli sen jüz yerden oz, kanşa sen kazaksa sayrayı bir, kanşa kınırken oran, sen atalbaların ergen sonu, öz nesinde kabul denilmeytin, sen kazak, şala kazaksın. Yen osunda jahıda, filosofya mektebin kurmay, her sözge bağı vermeyin, biz eş kaşanda alğa basay, Tokay'tın işte alğa basmay. Ol birinci ne istiyon basla görek? Birinci olsa söz bağıdan basla görek de. Sonda ananday bir jas bala aytı bu sektant dedi. Bir moderatör qılıp jas bala aqıl joq balan qoydı, ol aldı. O bul kishi degen qılmış jasa, Qur'anğa qayşı sona öz amal joq özleri däl dep sür ötirip binen. Men Qur'andan qancha ayetler ketirip turgan kезде, ana sotuda, prokurorda ana kudur. Sebebine qağat. En kishi de sonda kelip tur. Ekstremizm deyt, neken bilmeyt sonu. Ana jas bala qoy, menin de ekstremizm sol şahırda tärbiyelenip atırım deyt. Ana oturgan qarap otsan ekstremizm sonu turgan kapitan ba sol turgan öz dinnin neken bilmeyt de. Не істерін білмей жүр. Секта дейін десе, біздің түріміз мына айтып тұрған. Сендер дейді, неге олар менен дейді, андай жарыс сөзге деген шықпайсыңдар дейді да? Сұхбатқа. Ай, олар қашатын болса, кіге тығып отырсың, қайдан сұрақ қой деп қойды ғой. Міне, осындай жағдай ғой. Алсаң, сосын айтам ғой, енді дейді, YouTube-тегі дейді. Сіз мен мына жазып дізім беріп, мен соған қол қойып бердім. Бұны не істейсіңдер десем айтады. Бұны дейді, біз дейді, мониторинг жасатамыз дейді да? Сосын мен айттым, сонда қағаз бар адам ғой дедім де, ол сен мен я дейді қағаз бар. Сонда қарасай сонда Құдайдың заңынан, Құдайдың білімін, Құранның ілімді іздегеннің үстінде білімді тұрады деп, Алла Тағала маған білім берсе, Алла Тағала соны енді өздерінің ана арабтан ба бірден қағаз алып келген адам, соны тексеру керек, Құдай тексереді екен де. Міне, ел біліктің ең қасіреті сонда тұр. Ал енді осындай Zulumdıktı, osunday alıp tırganda osu kazakın bası osun durup, biz yendi birlikte ağıstırıp, Tokay ağıstsa, ana pelin gelse, biz anadan bu birlik kılarımızda osu bu zan özgürtip, osudan küngürüm. Günüm, osun bəri, osun bəri, əvlisin ırpağı da. Mısal, Abliyazıpta alıp gelin. Abliyazıpta oytuk aqıl jok. Abliyazıpta oytuk aqıl jok. Onda kuluk bar, onda bilimdilik bar, ol buna dünya tavudun şeberi. Бірақ онда ақыл жоқ. Себебі оның өзі айтып тұр ғой. Мен Құдайға сенбеймін дейді да. Енді Құдайға сенбеген адам ақыл бола ма? Путиндің өзі айтып отқан жоқ мен Құдайға сенемін деп ол ислам діні ол. Ал енді сонда сен әбілезді ала кеп қойдың. Ол Құдайға сенбейді екен. Ол деген қақпан болды Иблистің ол ұрпағына айналып шыға келеді. Құдайға сенбейтін адам Иблистің ұрпағына айналып шыға келеді. Назарбаевтың да осы ана Құдайға сенбеуіне Masqat dengeyinge baylanqan osunday jağday bolup. Mine. Qudayğa sengen adam eş qaşanda jemqor bolmaydı. Qudayğa sengen adam, Qudayğa sengen adam. Ol eş qaşanda anada para alıp osunda öz qalqını qastanıp jasamaydı. Mäsele sonda senin Qudayğa degen senimdi ana iblis urlap alıp, senderdi de Qudayğa emas, endi masqapqa seningdir deyip. Masqap degen ol eşqanda eş yerde sender masqap menen sender tora jol tapasındar degen. Ya onu Allah'ın elşi айтып кеткен жоқ. Ya ol Kur'an'da жоқ. Жоқ қой Kur'an'da жоқ нәрсені осыны біз қолдан жасап алып отырмыз. Міне қазіргі болып жатқан жағдай. Сондықтан енді қазіргі мен бұны неге айтып отырмын? Мен қанша осыны қазір осылай айтқан менде түсінбейді. Себебі неге? Олар жалған сөзге байланып қойған, сиқырланып қалған бәрі. Мас. Кеше сол экстремизмді қазақша айтатын болса, терроризм дегенді қазақша айтатын болса, қазақтан Мұндай зұлымдық жауап көтереді да, сөзде тұр.
Biz орыс тілінде ана отырған олардың жаңа қойған сол қара нәсілдердің соғалтын енді қара нәсілемейін емес бе? Сол қара нәсілдердің арасында болып жатқан жағдай соларға қойған қара нәсілдік ұғымды алып келеміз де, біз өзімізге келіп, сосын өзімізге төмендетіп тұрмыз. Қарасай, сонда анау экстремизммен күресіп жүрген мен оған айттым, сен айналайын дедім, сен дінді білмейсің дедім сен. Сенде дін жоқ, сен қалай сен экстремизммен күресесің деп. Түсініп отқан жоқ. Себебі неге? Онда ана білімін салып қойған, сиқырлап қойған. Сен ана пагон берді, сен бол дейін, сен күресе аласың дейді да, болды. Бір байдың баласы олда тұрған. Ал енді сосын айттым сол, а мақұл дедім, есеп білмеген есек. Сен енді біле дегенсің, сен есеп бұны 5 пен 7-ні анықтай аласың ба дедім да? Жоқ дейді. Себе 5-тің ішінде 7 жоққа анықталмайсың. Ал 7 мен 5-ті анықтай аласың ба десем? Иә дейді. Енді біз сахабалардың Алланың келіш айтқан ғой, мен 7 сүйекпен сәжде жасауға келдім дейді. 5 емес, 7 сүйекпен сәжде жасауың деп астарлап кеткен ғой. Тұр ғой енді, онан артық не керек? Біз қазақта соны Абай атамыз айтқан ғой, 3 сүйіп айтып кеттім ғой. Махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй, ол Алланы жаннан тәтті. Адамзаттың бәрін сүй бауырым деп. Хақтың жолы ол Алла, хақтың ол Алланың жолы хақты деген да, әділетті деген. Үш сүйі болмаса дейді, ораза, қажы, намаз, зекет, жақсы іс дейді. Ал мына үш сүйі болмаса, оның бәрін түк пайдасы жоқ. Міне, Абай атамыз не деп тұр? Сонда жеті қазақтың сәждесі жетеуі деп тұр ғой. Сол Мұхаммед пайғамбарымыздың мен жеті сүйекпен деген Абай атамыз айтып тұр ғашқан ашқан. Сен ана үш сүйің болмайтын болса, ананың қалғаның бәрі жалған деп. Енді, осы туралы енді қағында, мына әбіліспенен мен кездестіріп, мен әбіліспен деді, адам бейнесінде келді. Кәдімгі адам бейнесінде қызмет істейтін сот прокурор сияқты кәдімгі шіреніп қалғанда, келіп мен қолымды алды. Сен жеңдің деді. Мен оянып кетіп ойладым, мен қалай жеңдім оны деп. Әбіліс деген ғұлама ғой деп. Сөйтсем, кейіннен барып түсіндім, маған Абай атаның ана сөзін қайттан сен жазып шық деді ана қазылақ бейімде деп. Сонан имам мен махаббат деп жазып та, оны 37-ші сөзге келді, 38-ге келіп тірелді та, сонан 38-ге келді та, сонымен әрқай жаздырған жоқ. Әзірған жоқ, тоқтап қалды та, үн тоқтап қалып, сосын мен қойдым мен оны. Бір әлі жазылған, себебі ол жан ғылыммен байланысты, ол ар жағын жазылмау керек енді. Кейіннен түсіндім, әрі қарай жазылмау керек. Себебі әрі қарай ол құпия ашылатын болса, біз мұнан да жаманға түседі екенбіз да. Сонда қазір бүгінгі таңға қазақтың философиялық мектебі осы ата жолында тұр екен да. Бізде тұр. Сондықтан бізде қазір философия мектебі де тұр. Бізде психология мектебі де тұр. Қазір құсана өтіп жатсыңдар ғой. Сондықтан енді осыған әбілістің ұрпақтары ызаланып жатыр да, қалай да құлату керек. Не бір күйе жағып. Құлату керек. Енді осындай жағдайда Назарбаевтың қателігі неде тұрды? Назарбаевтың қателігі, Назарбаевта мына бір өзіне тән қасиет болды, ойшылдық болды да, бірақ онда білім аз болды. Оны тегінде. Бүгінде білім тегінде былай өзінің тектілігі оны әлсіз болды да, бірақ Алла Тағала оны солай алып келді. Назарбаев негізі ол жаңында Оспан Сахамен байланысты. Назарбаев қазір кіммен байланысты? Мына Шақпақ атамен байланысты. Шақпақ атамен жалғаны керек еді да, мынау неде Шымкентте асу бар, Шақпақ асу. Сол Назарбаевтың бұрынғы өмірімен байланысты. Ол әлі осы өмірін білмей өтіп баратыр да. Осылай келді, себебі неге? Ол Назарбаевтың келгені ол өнермен байланысты. Назарбаев философ емес. Ол ана немен байланысты? Ол өнермен байланысты. Сондықтан ол Астананы салғанның өзінде де сол өнермен байланысты. Ол ана байтеректі көрсетті, бірақ көбісін кейбір жағын теріс жағын жасады да. Оны солай түсіп, себебі онда тұрған осындай өнер тұр тегінде. Oh.
Altyazı M.K.